қарахан мемлекетінің шығыс бөлігінің орталығы қашқар қарахан мемлекеті 11 бірінші ғасырдың шы жылдарының соңында екіге бөлінді ақырдағы батыс бөлігі және құрамына жетісу мен қашқар енген шығыс бөлігі екі қағанаттың арасындағы шекара сырдария өзені бойымен өтті күн ай жұлдыз тәрізді аспан әлемін білдіретін ойу үлгілері космогониялық дәстүрлі қазақ қоғамында ұлттық ою өрнек түрлері халықтың дүниетанымдық түсінігі мен тұрмыс тіршілігін санасы мен ұлттық болмысын айқындайды ой өрнектер негізінен сипаты жағынан зооморфтық аңдық стиль космогониялық қиял ғажайып өсімдік геометриялық түрлерге шектеледі кейде оларды бір бірімен сабақтастырып жарасымды етіп салған ең жиі кездесетіні зооморфты ою өрнектер қазақстанның кейбір аймақтарында әсіресе батыс қазақстанда қабір үстіндегі құлпытастар бетіне де зооморфтық ою өрнектер қашалған оның бірнеше түрлері мүйіз қос мүйіз сынық мүйіз сыңар мүйіз кең таралған үй малына байланысты табан түйе мойын қаз мойын өркеш тағы басқа өрнектер ұшырасады өсімдік тектес ағаш жапырақ үш жапырақ, шиыршық гүл жауқазын бейнелері бар ойу өрнектер бірлікпен пен келісім ұғымдарын білдіреді космогониялық күн ай жұлдыз тәрізді аспан әлемін білдіретін ою үлгілері геометриялық ою өрнек сүйір бұрыш, төрт бұрыш үш бұрыш айқышты сопақша түрлері де кеңінен таралған юнеско шешімі бойынша 1987 жылы қабылданды ұлы жібек жолын қайта жаңғырту жобасы 19 тоғызыншы ғасырдың соңында қазақстанда ашылған шаруашылық мектептерінің бағыты қолөнер түрлерін дамыту ұлы соғысына дейін қазақстанда пайдаланылған әліпби түрлері араб латын ислам таралғанға дейін қазақстан аумағындағы түркі халқы түркілік руника жазуын пайдаланды 9-10 ғасырдан бастап араб жазуы пайдаланыла бастады 1917 жылғы революцияға дейін және кеңес өкіметінің алғашқы он жылдығында 1929 жылға дейін қазақ жазуы араб жазуы негізінде дамыды қазақ тілінде кітаптар мерзімді басылымдар төте жазумен шығарылды бұл әліпбиді қазақ тілінің фонетикалық ерекшеліктерін ескерумен ахмет байтұрсынұлы оңтайландырды ол халықта төте жазу атауын алды жаңа әліппе сол кезде жаңа емле деп аталды 1940 жылға дейін латын графикасына негізделген әліппе пайдаланылды 1940 мың жылдың қараша бастап ксро қазақ жазуы толықтай кирилл әліпбиіне көшірілді тілші ғалым сәрсен аманжолов әзірлеген және орыс тілінің әліпбиі негізінде құрастырылған қазақ кирил әліпбиі қырық екі әріптен тұрды осылайша 1917 жылдан 1940 жылға дейін кеңес үкіметі қазақ халқының ұлттық мүдделерімен санаспай қазақтардың жазуын үш рет өзгертті 1929 жылға дейін араб жазуы пайдаланылды 1929 жылы араб жазуынан латын жазуына ал 1940 жылы латын жазуынан кирилл әліпбиіне көшу жүзеге асырылды қазақ хандығындағы билік өкілдерін атқарған қызметімен сәйкестендіріңіз хан сұлтандар би бұл жерде в нұсқасы дұрыс хан заңдар мен бұйрықтар шығару құқығына ие болды сұлтандар өздерде бөліп берілген ұлыстарды басқарды би сот қызметін атқарушы оқиғалардың хронологиялық ретін анықтаңыз желтоқсан оқиғасы целиноград қаласындағы қазақстанда неміс автономиясын құруға қарсы наразылық шерулер қарағанды шахтерларының ереуілі қазақ кср алтын қоры мен алмаз қорының құрылуы бұл жерде с нұсқасы дұрыс бірінші целиноград қаласындағы қазақстанда неміс автономиясын құруға қарсы наразылық шерулер бір мың тоғыз жүз жылы он алтыншы маусымда желтоқсан оқиғасы бір мың тоғыз жүз жылы қарағанды шахтерларының ереуілі 1989 мың тоғыз жүз сексен жылы шілде айында қазақ кср алтын қоры мен алмаз қорының құрылуы туралы жарлық бір мың тоғыз жүз тоқсан жылы отыз бірінші тамызда бір мың жеті жүз жылы бүкіл қазақты құрылтай өткізілді. бір мың жеті жүз жиырма алтыншы жылдың күзінде ордабасы тауында бүкіл Қазақты құрылтай болып өтті оған қазақтың хандары үш жүздің сұлтандары билері батырлары келді қазақтар бір біріне барынша берілген адал болуға осы ордабасыда ант берісті құрылтайға қатысушылардың бірауыздан ұйғаруымен әбілқайыр хан бүкіл қазақтық әскери жасақтың бас қолбасшысы болып сайланды оқиғаларды анықтамаларымен дұрыс сәйкестендіріңіз әскери коммунизм жаңа экономикалық саясат индустрияландыру бұл жерде д нұсқасы дұрыс әскери коммунизм еңбек міндеткерлігі еңбекке жұмылдыру мобилизация жаңа экономикалық саясат жалдамалы еңбек ауыл шаруашылық несиесі кооперацияның дамуы индустрияландыру түркістан сібір темір жолы салынды қазақстан республикасы біріккен ұлттар ұйымына қашан мүше болды 1992 мың тоғыз жүз екінші жылы екінші наурызда орта ғасырдағы жетісу өңірі жетісу өңіріндегі аттары кеңінен мәлім орта ғасырлық екі қала әрі жібек жолындағы асары екі орталық болып саналатын қашаннан ақ зерттеушілердің назарын аударып келеді батыс түркі және түргеш қағанаттарының астанасы ал баласағұн қараханиттер мен қарақтайлардың саяси орталығы болды суяб жайында ең көне сонау жетінші ғасырдың бірінші жартысы мен сегізінші ғасырдан қалған деректер қытай мәліметтерінде сақталған будда тәуапшысы суан цян алты жылы үндістанға бара жатқан сапарында жетісуды басып өтеді онда түрлі елдерден келген көпестер мен соғдылар тұрады екен топырағы қызыл тары мен жүзім өсіруге қолайлы сүйеден тура батысқа қарай бір бірінен бөлек ондаған жеке қалалар орналасыпты бұдан әрі суянь сян жетісу қалаларының тұрғындарын олардың дәстүрлерін киімдерін әдет ғұрыптарын сипаттап сөзінің соңында бұл қалаларда диқандар мен саудагерлер тұратынын жазған Баласағын қарақа мемлекеттерінің бір бөлігінің астанасы болады әл деректеріне қарағанда оныншы ғасырдың аяқ шенінде баласағұн игілігі мол үлкен елді мекен болды 1218 жылы бала сағынды моңғолдар ұрыссыз басып алады да оған гобалық жақсы қала деген ат береді жетісудың асары сауда және әкімшілік орталығы суяб батыс түрік кейін түргеш қарлық қағанаттарының астанасы болды мән мәтін бойынша жетісу өңіріндегі ұлы жібек жолындағы аса ірі екі орталық болып саналатын ортағасылық қалаларды анықтаңыз суяб баласағұн мән мәтін бойынша батыс түрік қағанатының қысқы ордасы болған қаланы анықтаңыз суяб мән мәтін бойынша қалаларға байланысты тұжырымдарды дұрыс сәйкестендіріңіз суяб баласағын. бұл жеді бұныс қасы дұрыс суяб түргештердің орталығы болды қарлық қағанатының орталығы болды баласағұн маңғолдар гобалық деген ат берді қала туралы оныншы ғасырдың аяғында әл магдиси дерек қалдырған мән мәтінді және тарихи білімдерді пайдаланып оқиғалардың хронологиялық ретін анықтаңыз түргеш қағанаты құрылды баласағұнды моңғолдар жаулап алды батыс түрік қағанаты құрылды бұл жерде д да нұсқасы дұрыс бірінші батыс түрік қағанаты 603 жылы құрылды түргеш қағанаты 704 жылы моңғолдар баласағынды 1218 мың жылы жаулап алды дұрыс дәйектерді анықтаңыз шы ғасырда Суяп қаласы туралы деректер орыс жылнамаларында жазылған Сиван -сиян 629- 629 жылы үндістанға сапарында жетісуды басып өтті 13 шы ғасырда баласағын қаласын маңғолдар жаулап алды Баласағын қыпшақ хандығының сол қанатының орталығы Суяп қарахан мемлекетінің астанасы бұл жерде д ұсқасы дұрыс дұрыс тәйектер суан Сян 629 жылы үндістанға сапарында жетісуды басып өтті 13-ші қасырда баласағын қаласын маңғолдар жаулап алды тарихи рашиди парсы тілінде жазылған бұл Мағолыстан мен қашқарияның шағатай ұрпағынан тарайтын хандарының тарихы дулат тайпасы мен оның шығыс түркістандағы иеліктері әміршілерінің тарихы моғолдардың тарихы мырза мұхаммед хайдар дулаттың еңбегі қазақ халқының тарихы жөніндегі алғашқы және маңызды деректердің бірі мұнда қазақтардың өз атауын неліктен алғаны туралы қазақ хандары керей мен жәнібектің жетісуға қалай көшіп кеткені туралы қазақ өзбек және қазақ моғол қатынастарының тарихы туралы Мағолыстанда қаратып жолындағы күрес туралы хабарлар бар ол кезде дешті қыпшақта әбілі хан билік етті ол жошудан тараған сұлтандарға көп әбігер келтірді жәнібек хан мен керей хан одан моғолстанға қашып кетті иса бұқа хан оларды ықыласпен қарсы алып шу және қозбасы өнімін берді ол моғолстанның батыс жақ шетіндегі өңіреді олар сол жерде рахат өмір сүріп жатқан кезде әбілқайыр өлгеннен кейін өзбек ұлысы бөліне бастады көп ұрыс керіс басталды көпшілік бөлгі керей хан мен жәнібек ханға көшіп кетті сөйтіп олардың маңына жиналған адамдар саны 200 жүз адамға жетті тоғыз жүз жылға дейін қазақтар өзбекстанның көпшілік бөлігінде толық билеп төстеді керей ханнан кейін хан бұрындық болды содан соң жәнібек ханныңұлы қасым хан болды ол өз билігін дешті қыпшаққа таратты оның армиясында миллионнан астам адам болды бұл жұртта жошыш кейін одан құдіретті хан болған емес мән мәтін бойынша сипатталған аймақ пен мемлекетті анықтаңыз дешті қыпшақ пен Мағолыстан. мән мәтінде сипатталған шығыс дешті қыпшақ ханына айналған қазақ хана. ханы Мәтіндегі шығарма жазылған уақыт 15 ғасыр мәтінді пайдалана отырып дұрыс дәйектерді анықтаңыз бұл жерде в қасы дұрыс дұрыс дәйектер қазақ хандығының құрылуы туралы тарихи дерек береді керей мен жәнібектің жетісуға көшіп еткені туралы жазылған мән мәтін бойынша оқиғалардың хронологиялық ретін анықтаңыз бұл жерде д нұсқасы дұрыс бірінші оқиға дешті қыпшақта әбілқайыр хан билік құрып бастайды 1428 жылы одан кейінгі оқиға қазақ хандары керей мен жәнібек жетісуға көшіп келеді оған себеп 1457 жылы сығанақ маңында әбілқайыр ойраттардан жеңіледі осыдан кейін беделі түсіп сардап шеккен ерліктерін ретке келтіру үшін алым салықты өсіреді бұл қоласын қарсылығын тудырып мемлекеттің құлауына келді. хан саясатына қарсы ру тайпылардың басында жәнбек басын бөлігі, керей жәнбек тұрды халықтың басым бөлігі керей жәнібекпен бірге батыс жетсуға көшіп кетті қазақ хандығында хан бұрындық болды 1474 жылдан жәнібек ханның ұлы қасым хан болады 1511 жылдан бастап